Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы ақпаратты кодтау деп аталады. Дәрісімізде біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол абстрактілі алфавит, ақпаратты кодтау және декодтау. Ақпарат хабарлама түрінде беріледі. Дискретті ақпарат кейбір таңбалардың ақырлы сан жиынтығы арқылы жазылады. Таңбалар деп біз әріптерді айтамыз. Бұл жерде әріптер мәлімет алмасу үшін кейбір ұйғарым бойынша тағайындалған кез келген таңба. Реттелген таңбалар жиыны алфавит деп аталады. Суретте бізде латын алфавиті беріліп отыр. Орыс алфавиті бар, қазақ алфавиті бар. Біздің қолданыста рим алфавиті қолданып жүрген. Алфавит түрлеріне тоқталатын болсақ, орыс әріптерінің алфавиті адан, яғата, әріптен басталып, я әріптен аяқталады. Дебіз компьютердің клавиатуралық символдарының алфавиті, дұрыс алты жақты ойын сүйегінің таңбалар алфавиті, морзе алфавиті, араб цифрларының алфавиті ол 0-ден басталып 9 санымен аяқталады. 16-лық символдар алфавиті. Өздеріңіз білесіздер, былтыр санау жүйесінде өттіңдер 0-ден басталады 9-ден аяқталады, сосын A-ден басталып F әріпімен аяқталады. Екілік цифр алфавиті 0 мен 1, нүкте тире екілік алфавиті 0 және 1. Римдік сана жүйесінің алфавиттері білесіздер 1, 5 қалай белгіленетінін, иә? Және алгоритмді бейнелеудің блок схема тілінің алфавиті. Мында бірнеше фигуралар берілген. Меншіктеу, енгізу, шығару, шарт тексеру, цикл, басы, соңы және процедура. Кодтау және кері кодтау. Ақпарат берілген кезде байланыс каналында бір алфавиттің символдарынан құралған хабарлама, екінші алфавит символдарынан құралған хабарламаға түрленуі мүмкін. Осындай түрлену кезінде алфавит әріптерінің бір мәнді сәйкестігін сипаттайтын ереже код деп аталады. Ал түрлендіру процесін кодтау деп атаймыз. Мұндай түрлендіру ақпарат көзінен байланыс каналына хабарлама түскен кезде кодтау және қабылдаушы хабарламаны қабылдаған кезде кері кодтау үрдісі жүзеге асады. Ақпаратты электронды есептеуіш машинасында өрнектеу үшін көбінесе екілік код қолданылады. Мұнда ақпарат 0 және 1 әріптерінен тұратын екілік алфавит құралдар арқылы өрнектеледі. Былтыр сау екілік санау жүйесін өткен кезде сіздер практикалық сабақта бірнеше есептер шығарған болатыз. Екілік алфавиттің құрамына кіретін символдар саны өте аз болғандықтан әріптердің көп санынан тұратын алфавитті екілік кодтау кезінде әрбір әріпке бірнеше екілік таңба немесе екілік сөз сәйкестендіріледі. Осындай тізбектер кодтық тіркестер деп аталады, ал кодталатын алфавиттің барлық әріптердің екілік жазылуына сәйкес кодтық тіркестердің толық жиынтығы код деп аталады. Тең өлшемді және тең өлшемді емес кодтар бар. Тең өлшемді ол екілік кодтардың кодтық тіркестері екілік таңбалармен бірдей саннан, ал тең өлшемді емес кодтар әртүрлі саннан тұрады. Тең өлшемді емес екілік кодқа морзе алфавитін алуға болады мысал ретінде. Мұнда әрбір әріп пен цифр үшін қысқа және ұзын сигналдардың екілік тізбегі анықталған. Морзе әліппесінде мысалы Е әрпіне бір қысқа сигнал, ал шартіне 4 ұзын сигнал сәйкестендірілген. Мына мысалдан қазір Е әрпін алып тауып қарайтын болсаңыздар, міне қысқа символ, ал Ш әрпінде бізде 4 ұзын, міне 1, 2, 3, 4. Тең өлшемде емес кодтау хабарламаны беру жылдамдығын арттыруға жағдай жасайды. Өткені берілетін тексттердегі көп кездесетін символдарға неғұрлым қысқа тіркес тағайындалады. Есептеу техникасында 8 екілік таңбалар тізбегінен құралған тең өлшемді кодтар қолданылады. Мысал ретінде келтіріліп отыр мына арада. Тересимия коды ол латын алфавитінің таңбаларына 3 таңба 1 2 3 тірге сәйкестендіріледі. Тересимия коды тең өлшемді код, яғни барлық кодтық тіркестер екілік таңбалардың бірдей санынан тұрады. Тең өлшемді кодқа морзе алфавитін жатқызуға болады. Код тіркестерді құрайтын символдар саны код ұзындығы деп аталады. Екілік кодқа қатысты код ұзындығын мен қатар код разрядтылығы термині де қолданылады.
байттық оттаудың халықаралық жүйесіне тоқталатын болсақ, он ен екілік таңба топтарынан тұратын тең өлшемді код арқылы қанша әртүрлі кодтық тіркестер құруға болатынын мына формула бойынша анықтау болады. Яғни k тең екінің n дәрежесі. Бірнеше алфавитті кодтау үшін қажет n-нің ең кіші мәні 8, яғни k тең екінің 8 дәрежесі тең болады 256-ға. Осы екілік символдардың 256 тіркесі арқылы кез келген алфавитті кодтауға болады. 8 екілік цифр байтты құрайды, сондықтан да жүйе байттық кодтау жүйесі деп аталады. Көбінесе мына екі жүйе қолданылады. Ол біріншісі экстернет бинари коды, decimal integrate код, яғни ASCII коды, бірінші үлкен машиналарда, екінші мини микро EVM дербес компьютерлерде қолданыла бастады. Бұл жүйелер 1963 жылдары құрылған. Қазіргі кезде осы кестенің жетілдірілген балама кодировкасы практикада қолданылуда. Мұнда дербес компьютерлер алфавитінің таңбаларына 16-лық сандар төмендегі ереже бойынша сәйкес қойылған: бірінші баған нөмірі, екінші жол нөмірі. Мысалы, 41-16, 4 көбейтілген 16-ның 1 дәрежесі, 1 көбейтілген 16-ның 0 дәрежесі. Сіздер жаңағы 16-лық жүйедегіні ондық жүйеге аударып былтыр санау жүйесінде есептедіңдер, иә, сонда ол негеден болады ондық жүйеде 65-ке. А8 16-лық жүйеде беріліп тұр. Е дегеніміз ол 10, өздеріңіз білесіз 16-лық жүйеде. Мынаны шекесіне дәрежелі белгілерін қоятын болсақ 0, 1 болады. Сонда 16 көбейтілген 1, 8 көбейтілген 0 дәреже ғой. Сондықтан 160 қосылған 8, 168 ол 10-лық жүйеде. Бүтін 10 сандардың тура коды қосымша кодпен бірде. Біріншісі сан екілік жүйеге ауыстырылады. Санның қай типке жататынына сәйкес оның жазылуына сол жақтан қажет нөлдер тіркеледі. Мысалы 37. Егер енді деп хабарланса, бүтіндеп онда тура коды 2 байт, 2 көбейтілген 8 бит, ол тең болады 16 битке. Егер мына түрде хабарланса, онда 4 байт, яғни 4 көбейтілген 8 тең 32 битке. Қысқаша жазу үшін 16-лық жүйені қолданамыз. Бүтін теріс санның қосымша коды алгоритміне тоқталатын болсақ, бірінші сан тобының тура кодын жазу, инверттеу, яғни терістеу, 1-ді 0-мен, 0-ді 1-мен алмастыру. Инвертті кодқа 1-ді қосамыз. Бекіту сұрақтары беріліп отыр осы дәріске сәйкес. Назарларыңызға рахмет.